Эпидемия дегеніміз – жұқпалы ауру пайда болған жер немесе тараған орны. Пандемия дегеніміз – жұқпалы аурудың эпидемиядан шығып, жан-жаққа таралуы. Коронавирус – желтоқсан айында Қытайда тарай бастаған вирустың микроскоппен қарағанда көрінген сипатына дәрігерлер берген атау. Ковид-19 – Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының КВИ-ға берген ресми атауы. Ал КВИ коронавирус, вирустық инфекция деген мағынаны береді. Маска тағып жүру вирус жұқтыруды 30%-ға азайтады. Егер науқас болсаңыз, оның белгісі ретінде масканың ақ жағын көрсетіп тағыңыз. Бұл мен ауырып тұрмын деген белгі. Ал егер аурудан сақтану мақсатында тақсаңыз, масканың көк жағын көрсетіп тағыңыз. Бұл сақтанып жүрмін деген белгі. Масканы шешкенде ортасынан емес, екі құлақшасынан ұстаңыз. Бір масканы 4 сағаттан артық кимеңіз. Үйге келгенде еш затқа қолыңыз тиместен бұрын сабынмен 20 секунд езіп, қолыңызды жуыңыз. Сабынды 20 секунд пайдалану барлық вирусты, сонымен бірге пайдалы, пайдасыз бактерияларды өлтіреді. Антисептик спирттерді пайдаланыңыз, бұл да микробтарды өлтіреді. Сыртта жүргенде көзіңізді уқаламаған жөн, ол вирустың көз арқылы кіруін жоғарылатады.